Түркі халықтарын бөлшектеп, орыстандыру саясатында тілді қару ретінде қолданған орыс шығыстанушы Николай Иванович Ильминский. Қазан дін академиясында магистр қызметін атқарған Ильминский түркі халықтарын діннен, мәдениетінен арындыру жолында көп күш-жігер жұмсап, осы мақсатта түркі халықтарына ортақ болған төте әріптерін қолданыстан шығарып, кириллица алфавитіне көшірілуіне үлес қосқан. Түркі тілдеріндегі арабша, парсыша сөздерді өз тілдеріндегі сөздерге ауыстыру жолында көлемді еңбектер сіңірген шығыстанушы миссионер болып табылады. Ильминский орыс патшалығына саясатын осы тұрғыда бағыттауын қамтамасыз ету арқылы мақсаттарына жеткен. Оның тағы бір айрықша қасиеті қандай да бір ұлттың тілін шайқалту, өзгерту, ол ұлтты дегеніне көндірудің бұл жұтпас қаруы екен түсінген азулы миссионер болды. Түркі халықтарын жаулау жолындағы Игнатьевтің орны қандай болса, Ильминскийдің мәдени саладағы атқарған істері де осыған пара-пар. Игнатьев түркі халықтарының саяси тұрғыдан бөлінулері, яғни бөлек-бөлек хандық күйіндегі түркілердің басы бірікпеуі, бір-біріне дұшпан болуы, бір-бірімен соғыс халінде болуы үшін араларына іріткі салып, кикілжін тудырып отырған. Ал Ильминский болса, тілі, діні және мәдениеті бір болған түркілерді мәдениеті мен тілі тұрғысынан бөлу үшін жоспарлар құрып, осы жолда едәуір күш жұмсаған. Осы тұрғыдан да жалпылама түркі халықтарын жаулағаннан кейінгі орыс мәдени саясатындағы ең маңызды есім Николай Иванович Ильминский болып табылады. Ильминский қаз академиясын бітіріп, сонда оқытушы қызметін атқарды. Орыс жерлеріндегі ашшылықты құрайтын ұлттарды, әсіресе түркі халықтарын христиандандыру үшін белсене еңбек етті. Татарша және арабша үйренді. 1851 жылдары Сирия, Палестина және Мысырда болды. Бұл жерлерде исламды зерттеді. 1861 жылы Қазан университетіне түркі татар тілдерінің профессоры етіп тағайындалды. 1863 жылы оның бастамасымен христиандық татар мектебі ашылды. 1872 жылы орыс және өзге де ұлт өкілдерінің бас қосқан семинарда орыс алфавитін негізге алып, чуваш, татар, мари, удмурт, якут тағы басқа түркі халықтарына негізделген алфавиттерді дайындады. Қазан дін академиясында магистр қызметін атқарған Ильминский түркі халықтарына ортақ болған төте әріптерін қолданыстан шығарып, оларды кирилл алфавитіне көшіру, түркі тілдердегі арабша, парсыша сөздерді өз тілдеріндегі сөздерге ауыстыруы керектігін айтты. Бұдан бұрындары ашық және шешімді түрде жүргізілген орыстандыру саясаты халық тарапынан қарсылықпен қабылданып, адамдардың керісінше діндері мен мәдениетіне берік болса бастауына себеп болған еді. Бұдан кейін 1863 жылдан бастап, Ильминскийдің дайындап жолға қойған жаңа саясаты қолданысқа енгізілуі көзделді. Бұл саясат бойынша жаңа татар, түркі зиялыларының қауымы қалыптасуы қажет еді. Бұлар православ христиандығын қабылдайды, бірақ өз тілдерінде сөйлеп жазатын болады. Дінсіз етіп орыстандырылғаннан гөрі, православ етіп орыстандыру жобасы тиімді саналды. Осы саясат қысқа ғана уақыт ішінде қарқынды түрінде жемісін бере бастады. 1865-1900 жылдар аралығында шамамен 100 мың татар христиан дінін қабылдады. Әйтсе де бұл жоба көп ілгермей қоймады, өйткені орыс шіркеулер мұндай жобаға қарсы болды. Жартылай жетістіктер алына бастағанмен шіркеу тек орыс халқының ғана толыққанды православ бола алатындығын және діни рәсімдердің орысшадан басқа тілде, яғни татар тілінде орындалуын қабылдай алмайтындығын айтты.